Семейде қала әкімінің қаулысымен төтенше жағдай жарияланды. Қазір облыс әкімі Даниал Ахметовтың тапсырмасы бойынша арнайы комиссия құрылып, шығындар есептелуде. Бүгінде қаланың негізгі бөлігіне жарық пен су берілді. Қалған біраз үйлердің зәрулігі кешке дейін шешіледі деп сендірді жергілікті атқарушы билік өкілдері. Қазір табиғи апаттың салдарын жоюға 200-дей маман мен 50 шақты техника жұмылуда. Естеріңізге сала кетсек, кеше кешкісін алай дүлей қатты дауыл соғып, нөсер жаңбыр жауған болатын. Мамандардың айтуынша, желдің жылдамдығы бастапқыда секундына 25 метрге дейін, кейін 35 метрге дейін жеткен. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. 10 адам дәрігерлерге көрініп, екеуі ауруханаға жатқызылған. Бір сәтке көлігімнен алыстағаным сол еді, келсем мынандай жағдай. Өздеріңіз көріп тұрғандай машинаны ағаш басып қалды. Енді не істерімді білмей абдырап тұрмын. Рүстем сияқты тағы 23 адамның көлігіне зияны тиді табиғи апаттың. Бұдан бөлек 11 мектеп, 3 мәдениет нысаны, 40-қа жуық жер үйге айтарлықтай зақым келді. Жоғарғы кернеулі электр желілері істен шыққандықтан сол жағалауда толық жарық болмай қалды. Екінші балалар үйінде, перзентханада бірден аяғы ауыр қаралған адамдарды бірден басқа перзентханаға көшіріп үлгердік. Және олардағы барлық қауіпсіздікті сақтадық. Әлеуметтік мекемелердің шығыны қалалық бюджеттің резервінен өтіледі. Ал зардап шеккен тұрғындардың арыз өтініштері заңға сәйкес қаралып, оларға да тиісті көмек көрсетіледі. Синоптиктер алдағы күндері мұндай күшті дауыл қайталанбайды деп отыр. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, хабар Семейден.